Алматыда жолаушыларға тол автобус тағы жол апатына ұшырады. Оқиға бүгін таңғы сағат 9-да Наурызбай ауданында болды. Әшімов көшесінің бойымен солтүстік бағытта жүйткіп келе жатқан жүк көлігі аялдамада тұрған нөмірі 137-ші автобусқа келіп соғылған. Қатты соққыдан қоғамдық көлік жол жиегіне шығып кетіп, жеке үйдің қоршауына ұрылған. Салдарынан 9 жолаушы зардап шегіп, түрлі дене жарақатын алған. Ал өзге деректер анықталып жатыр. Еліміз арқылы Ресей, Түркменстан және Өзбекстанның газы тасымалданады. Бұл туралы энергетика министрі Алмасадам Сәтқалиев мәлім етті. Өткен жылы қазанда Ресей газын Өзбекстан республикасына транзиттеу басталып, 1,128 миллиард текше метр газ тасымалданды. Биыл оны 3,18 миллиард текше метрге дейін ұлғайту жоспарланып отыр. Кейін тағы да жылына 11 миллиард текше метр газға дейін ұлғайтылады, дейді министр. Сондай-ақ министр Ресейдің газын Қырғызстанға тасымалдауды арттыру мәселесі қаралып жатқанын айтты. Түркмен және Өзбек газын Қытай Халық Республикасына транзиттеу тұрақты өсуді көрсетеді. Биылғы жылы транзитті 37,1 миллиард куб метр дейін ұлғайту жоспарлап отырмыз. Ресейлық газдың Қырғызстанға транзит артыру мәселесі талқылау сатысында. Министрлік солтүстік және шығыс өңірлерді газдандырудың екі нұсқасын пысықтап жатыр. Біріншісі Сарыарқа магистральді газ құбырының екінші және үшінші кезеңдерін салуды жалғастыру арқылы Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарын газдандыру. Ал екінші нұсқа ретінде Ресейден газ жеткізу мүмкіндігі қарастырылады. Бүгінгі таңда Қазақ газ мен Газпром арасында коммерциялық келіссөздер жүргізілуде. Олар осы жылдың аяғына дейін аяқталуы мүмкін. Қытай экономикасының өсімі баяулап, сұраныс азайған соң қаралтын бағасы 0,5% төмендеді. Brent маркалы мұнайдың фьючерсі $84.56 дейін. WTI бареліне 0,42% арзандап, $81.57 түсті. Әлемдегі екінші ірі экономиканың жалпы ішкі өнімі сәуір маусым айларында 4,7% өсті. Бұл 2023 жылдың 1 тоқсаннан бергі ең төменгі көрсеткіш. Қытайдың әлсіз экономикалық деректері нарық қатысушыларын алаңдатып отыр. Себебі 2 тоқсандағы жалпы ішкі өнім және бөлшек сауда деректері айтарлықтай төмен болды. Егер Бейжіңдегі билік ынталандыру шараларын жүзеге асырмаса, сұраныстың жоғарылауы беймәлім. Федералды қор жүйесі пайыздық мөлшерлемені төмендетсе, жағдай жақсаруы мүмкін. Ол несиелік шығындардың азаюына әкеледі. Бұл экономикалық белсенділікті және мұнайға деген сұранысты арттырады. Дегенмен, Йемендік хуситтердің Қызыл және Жерорта теңізіндегі үш кемеге, соның ішінде мұнай танкеріне жасалған жаңа шабуылы жаһандық мұнай жеткізіліміне әсер етуі мүмкін. Олар мұны Газа секторының оңтүстігіндегі Хан Юнис қаласын бомбалаған Израиль әрекетіне қарымта ретінде жасап отыр. Ақштағы инфляция реттеуші органның мақсатты көрсеткіштеп белгілеген 2%-на жақындап қалды. Осыған қарамастан билік экономика тым баяу, салдарынан жұмыссыздық деңгейі өсіп кетеді деп алаңдап отыр. Мәселені реттеу үшін 42-те базалық пайыздық мөлшерлемені төмендету мүмкіндігі жоғары. Дегенмен федералды қор жүйесінің төрағасы негізгі көрсеткіштің қалай өзгеретініне қатысты түсініктеме бермеді. Әзірге ол 5,125-5,5% көлемінде. I would just start by saying that the U.S. economy has performed really remarkably well over the last couple of years. 2023, last year, was a year in which the economy grew well above 3%. Labor market remained very strong, unemployment remained very low, and inflation came down at quite a sharp pace, particularly in the second half of the year, by a very large amount. That forecast was almost unheard of. It was unheard of before 2023. So big upside surprise that year. Трампқа жасалған қастандық Ақштағы тұрақсыздық Путинге майдай жағады. Тіпті пайдасы болмаса да, ол Құрама Штаттарда болып жатқан шоудан ләззат алатыны сөзсіз. Нью-Йорктегі оқу орындарының бірінде халықаралық қатынастар профессоры болып істейтін Нина Хрущева осылай деді. Кремль Трампқа жасалған қастандыққа Ақш әкімшілігі жауапты деп санамайтынын, бірақ оны шабуыл жасауға негіз болған атмосфераны тудырды деп айыптайды. The more instability it is in the United States, the better it is for Russia. And that's what I'm saying. You know, if Trump is elected, it's better for Putin, just because America is in shambles over.
Статистине нүкте қойылды. Қазақстан ұзақ жылдар бойы соттасқан молдовалық бизнесмен Анатол және Габриэль Статимен бейбіт келісімге келді. Үкімет ұлттық банкі және Стати тараптары мұнай мен газға қатысты дауды шешетін заңдық күші бар келісім жасасты. Оның негізінде барлық сот процестері тоқтайды, келісім шарттары құпия болып қалады. Сонымен қатар бұған Қазақстан бюджетінен қаржы жұмсалмайды, деді Әділет министрлігі. Қазақстан молдовалық кәсіпкермен 13 жыл бойы соттасты. Сол үшін бюджеттен қыруар қаржы бөлінді. Бейресми мәлімет бойынша Қазақстан билігі жыл сайын шетелдік адвокаттарды жалдау үшін 60 миллион доллар жұмсап отырған. Еске салайық, молдовалық кәсіпкер Қазақстан билігін өздерінің меншігіне рейдерлік жасады деп айыптап, 2010 жылы халықаралық арбитражға жүгінген еді. Соның кесірінен бір кездері ұлттық қор бұғатталып, Самұрық-Қазына активтеріне шектеу қойылған. Биыл 2,5 миллионға жуық жеке тұлға активтер мен міндеттемелер туралы декларация тапсыруы керек. Жыл басынан олардың жартысына жуығы құжат өткізді. Қаржы министрлігінің мәліметінше, ең белсенді болған Ұлытау мен Түркістан облысының тұрғындары екен. Шенеуніктер, заңды тұлғалар, жеке кәсіпкерлер, сондай-ақ олардың жұбайлары үшін тиісті қағаздарды тапсыру мерзімі осы жылдың 15 қыркүйегінде аяқталатынын еске салады. Құжат тұрғылықты жер бойынша дайындалуы керек. Декларацияны тапсырудан бейрезиденттер, коммерциялық емес ұйымдардың құрылтайшылары мен қатысушылары және акционерлер босатылды. Қазақстанда Дәрмек республикалық жедел профилактикалық іс-шарасы аясында медициналық препараттарды пайдаланатын 831 кәсіпорын мен ұйым тексерілді. Қылмыстық кодекстің 303 бабы бойынша 11 қылмыс анықталды. 134 адам, оның ішінде 70 медицина қызметкері әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Хабарламада сақтау шарттарын бұзған үшін 43 келден астам есірткі және психотроптық заттар, 5000 дәрі және 20000 ампула психобелсенді препараттар тәркіленді делінген. Ішкі істер министрлігінің аттестаттаудан өткен қызметкерлерінің 9% атқаратын лауазымдарына сәйкес келмейді. Енді олардың қызметі төмендейді, я болмаса басқа қызметке ауысады. Бұл туралы ведомствода өткен брифингте министрліктің ресми өкілі Шыңғыс Әлекешев мәлімдеді. Комиссия 1000-ден астам қызметкердің жұмысына талдау жасады. Нәтижесінде 12% кадр резервіне қабылдау үшін ұсынылды. 79% өз лауазымдарына сай екені анықталды. Ал басшы лауазымындағы полицейлер әлі де кезектен тыс аттестаттаудан өтіп жатыр. Ол 1 сәуірде басталған. Жыл соңына дейін жалғасады. Сондай-ақ аттестаттау комиссияларының құрамына биыл алғаш рет прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті және антикор басшылары кірді. Басты мақсат – объективтілік пен ашықтықты қамтамасыз ету. Қарағандыдан Балқашқа жету я қайту енді жеңілдей түспек, себебі 6 жыл бұрын басталған тас жолдың бүгін алғашқы 4 жолағы ашылды. Автожолдың жалпы ұзындығы 363 шақырым. Алғашқылардың бірі болып мотоциклшілер өтті. Күре жол 1-ші санатқа жатады. Қайта құру жұмыстары аясында 11 көпір, ауыл шаруашылығы техникасы өтетін 32 жол өткелі, көлік айрығы және темір жол өткелінің құрылысы толық аяқталған. Орталық оңтүстік дәлізіне жататын республикалық маңызы бар Астана-Алматы күре жолының жалпы ұзындығы 946 шақырым. Көлік министрлігінің хабарлауынша, жол учаскелерінің құрылыс сапасын корейлік компаниялар бақылайды. Енді мына мердігер компаниялардың жұмыс жасауына байланысты кезең-кезеңмен жолды толықтай пайдалануға беру жұмыстарын бастап кеттік. Соның бүгін бірінші участкіне келіп отырмыз. Өзіміз жобалағандай, өзіміз планымыз бойынша жылдың аяғына дейін толық бітіп пайдалануға берілетін болады. Қазақстанда жеңілдетілген автонесиелеу бағдарламасы өзгеруі мүмкін. Бұл туралы Өнеркәсіп комитеті төрағасының орынбасары Шыңғыс Сүйінбаев мәлімдеді. Оның айтуынша, Қазақстанда 4% жеңілдікпен автонесиелеу негізінде ай сайын 200-250 адам көлік сатып алады. Ал сенаторлар көп балалы, мүгедек адамдар үшін жеке санат немесе кезек жасау керектігін алға тартты. Қолданыстағы 4% жеңілдетілген автонесиелеу бағдарламасының шарттарын еске салсақ, ондағы несиелеу мерзімі 7 жылдан аспайды. Үкімет қаулысы шеңберінде бастапқы жарна көзделмеген. Алайда банктер 10%-дан бастап белгілейді. Автокөліктің ең жоғары құны 15 миллион теңге. Цифрландырудың жоқтығы денсаулық сақтау саласын көлеңкелі бизнеске айналдырып, бір топ адамды байытып отыр. Салдарынан қазақстандықтар дәрі-дәрмекті 200%-ға қымбат қалып, шығынға батуда, дейді сарапшылар. Жоғары аудиторлық палатада фармацевтикалық өнімдер саудасында ашықтықтың жоқтығын сынады. Тексерістен кейін денсаулық сақтау министрлігі шекті бағаларды қалыптастыру механизмін бағаны 100%-ға көтеруге болатындай етіп әзірлегені анықталды. Мәселен, тіркелмеген дәрі-дәрмектің үстінен 2000%-ға дейін үстеме қосылған. Ведомство басшысы Ақмарал Әлназарова болса, саладағы цифрландырудың нөлдік нәтиже бергенін мойындаған болатын. 2020 жылдан беріп 2024 жылға дейін цифрландыру сұрақ
қазіргі күнге дейін шешілмей отыр. Ол қолдан жасалған нәрсе. Ал дәрі-дәрмек саласы бойынша оның үлесі 100 миллиард теңге дейін жетеді. Ал 100 миллиард дегеніміз ол сол дәрілердің 30-40% адамдарға дейін жетпей отыр. Ол дәрілер ұрланып, шетелге сатылып жатыр. Денсаулық сақтау министрлігінің дәріні өндіру түгілі сатып алуды қатырмағаны белгілі болды. Өйткені сапасыз жоспарлаудың кесірінен 279 миллион теңгелік дәрі-дәрмектің мерзімі өтіп қоқысқа кеткен. Жалпы жоғары аудиторлық палата ведомстводағы тексеріс барысында 3,7 миллиард теңгеге бұзушылықтар анықтаған. Оның 538 миллионы қаржылық бұзушылықтар, тағы 2,8 миллиарды тиімсіз жоспарлаудың шығындары. Маңғыстау облысында әскерилер қарулы қақтығысты оқшаулау бойынша бірлескен жаттығу өтуде. Жауынгерлік міндеттерді пысықтауға Қазақстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Тәжікстан және Өзбекстанның әскери күштері қатысып жатыр. Халықаралық шара алғашқы рет ұйымдастырылуда. Әскери маневрлер Оймаша полигонында, сондай-ақ Тоқмақ мүйісінен 2 шақырым жердегі теңіз жағалауында өтеді. Оқу-жаттығуға 4000-ға жуық әскери, 700-дей қару-жарақ пен әскери техника жұмылдырылған. Тактикалық эпизодтар жердегі және әуедегі барлау топтарының, теңіз арнайы күштерінің, дандық авиация экипаждарының, әскери кемелер мен катерлердің артиллериялық есеп топтардың шабуылдаушы және танк бөлімшелерінің қатысуымен болады. Біздің Қазақстан бастап отыр. Бірінші болып, біздің Қазақстанда, Қазақстан жерінде Маңғыстаудың киелі, Маңғыстау жерінде өтіп отыр. Бұл бастауы ары қарай да мына оқу-жаттығу қатысып жатқан мемлекеттер ары қарай осы біздің ұйымдастыруымызға қарап, келешекте өздерде бізді шақыратын ойлары бар сияқты.